Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте керемет, тез әрі оңай үй жағдайында жасалатын салатымызды жасайтын боламыз. Міндетті түрде менің каналыма тіркеліп лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Алдын ала сырымызды осылай жұқалатып кесіп алдық, яғни 3 бөлікке бөлетін боламыз. Ірілеу етіп қиқашынан турап алдым. Осылайша біз сырымызды турайтын боламыз. Енді біз колбасамызды кесеміз. Колбасамызды да жұқалатып кесіп, яғни турайтын боламыз. 3 бөлікке бөлеміз. Қиқашынан ірілеу етіп турап алатын боламыз. Лист жапырағын пайдаландым. Лист жапырағымызды да ірілеу етіп турайып аламыз. Кинза укробымызды да турайтын боламыз. Қызанағымызды тураймыз. Қызанағымызды үлкенірек етіп 3 бөлікке бөлдім, яғни керек емес жерлерін алып отырып, осылай 3 бөлікке бөліп турап алатын боламыз. Енді қиярымызды тураймыз. Осылайша барлығын турап алып, яғни 2 ас қасық майонез қостым, тұз, жақсылап қасықтың көмегімен араластырып алатын боламыз. Тез әрі оңай жасалатын салатты міндетті түрде жасап көріңіздер, өте дәмі керемет, әдемі болып шығады. Егер де сіздерге видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Менің каналымның дамуына өз үлесіңізді қоса кетіңіз. Видеоның соңына дейін қарағаныңыз үшін рахмет. Келесі видеода көріскенше